Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін балалар әдебиеті және мәнерлеп оқу пәні. Бүгінгі тақырыбы Жұбан Молдағалиев шығармашылығындағы туған өлкеге сағыныш пен сүйіспеншілік ана тіліне деген құрмет тақырыбы. Жұбан Молдағалиев 1926 жылы 5-ші қазанда қазіргі Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы Жыланды ауылында дүниеге келген. Болашақ ақынның әдебиетке әуестенуі мен өлең жазуға ұмтылған алғашқы талабы Оралдың ауыл шаруашылығы техникумында оқып жүргенде басталады. 1939 жылы «Комсомол ұрпағы» атты облыстық жастар газетінде «Ленин тірі» деген тұңғыш өлең жарық көреді. 1940 жылы Жұбан міндетті әскери қызметке шақырылады да сонда жүріп тұтқиылдан басталған екінші дүниежүзілік соғысқа қатысады. Әскер қатарынан кеш оралған ақын 1948 жылдан бастап «Лениншіл жас», «Қазақ әдебиеті» газеттерінде, «Жұлдыз» журналында, «Қазақстан жазушылар одағында», «КСРО министрлер кеңесі» жанындағы әдебиет көркемөнер және архитектура саласындағы «Лениндік» және мемлекеттік сыйлықтар жөніндегі комитетте, «Новый мир» журналында және «Библиотека поэта» басылымында қызмет еткен. Ақынның тұңғыш өлеңдер жинағы 1949 жылы «Жеңіс жырлары» деген атпен жарық көреді. Одан кейін «Қызыл галстук», «Нұрлы жол», «Жыр туралы жыр», «Ғашық көзбен», «Заман тынысы», «Жесір тағдыры», «Қыран дала», «Байқоңыр баспалдақтары», «Мен қазақпын», тағы басқа барлығы 60-тан астам кітабы, әр кезеңде қазақ орыс тілдерінде таңдамалы шығармаларының бір томдығы, қос томдығы, үш томдығы жарық көрді. Ерлік пен сезімді қоршаған ортаның шындығымен астастыра суреттеу талабын «Атака», «Батыр туралы баллада», «Ер қабірі», «Әлия», «Солдат сыры», «Жауынгер хаттары» сияқты өлеңдерінің көруге болады. Жұбанның «Қиял қанаты», «Дала дастарханы», «Жыр туралы жыр», тағы басқа дастандары бар. «Ауыл түтіні», «Ақжайық», «Бұлақ», «Жаңалық», «Кең жайылып барат» деген өлеңдерінен ауыл өмірін нақты үлкен оймен жырлай бастағанын көруге болады. 1970 жылы «Кісен ашқан» поэмасы үшін Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығына, 1978 жылы «Қыран дала» және «Сел» поэмалар үшін КСРО мемлекеттік сыйлығына ие болды. «Ғашық көзбен» кітабы үшін оған Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығы берілді. Ақынның туындылары кең құлашты ақындық пафоспен, өмір шындығының терең суреттерімен, төкпе ақындық дәстүрмен туыстас. Көрнекті ақын Жұбан Молдағалиев 1988 жылы 6 қазанда дүниеден өтті. Жұбан Молдағалиевтің өмірі мен шығармашылығы жайлы мәлімет алдыңыздар, еске түсіріп, енді сабақтағы ағымды бағалаудың өлшем шарттарымен таныс болыңыздар. Бірінші сабаққа қатысу 1 балл, екінші сабақтағы белсенділігі 1 балл, үшінші сұрақтарға дұрыс жауап беруі 1 балл, төртінші өз пікірін білдіруі 1 балл, бесінші үй тапсырмасының орындалуына 1 балл, яғни 5 балл жүйеде бағалайтын боламын. Үй тапсырмасын еске түсірсек, сіздер қазір неліктен техникасын пайдаланып, Жұбан Молдағалиевтің өмірі мен шығармашылығы және «Мен қазақтың» поэмасы бойынша жазбаша 6 сұрақ дайындауларыңыз керек. Әрбір сұрақ неліктен сөзінен басталып, алдыңғы жауаптан туындап отыру қажет. Енді сабағымызды бастайық. Ой түрткі стратегиясы бойынша мынандай сұрақтарға жауап берсеңіздер. Туған жерден жырақта жүрген кездеріңіздегі сағыныштарыңызды еске түсіріңіздер. Олай болса, бүгінгі сабағымыздың мақсаты Жұбан Молдағалиев шығармашылығында «Тайпақ» деген жер бар, «Жағаңда тұрмын жайығым», «Қазақ тілі» және «Туған жер» өлеңдеріндегі туған өлкеге сағыныш пен сүйіспеншілік, ана тіліне деген құрмет сезім. Яғни сабақтың басында сіздер өз туған жерлеріңізге деген сағыныш сезімді және тіл туралы, туған жер туралы өздеріңіз еске түсірдіңіздер. Енді біз бүгін Жұбан Молдағалиевтің шығармашылығындағы туған жерге сағыныш, ана тіліне деген құрмет сезімімен танысатын боламыз.
Ақын туған өлкесіне келген сайын өзі өскен ортаның өткенімен бүгінгісін салыстыра қарап, қай жақта жүрсе де өзі туып өскен жерлестерінің мерейін өсіріп, жігерін тасытып, тайпақтықтардың жүрегіне жылы тиер өлеңін талай жылы жүздесулер, қымбат кездесулер қалған. Яғни өздеріңіз білесіздер, ақынның туған жері тайпақ деген жері болады. Сонымен қатар туған Жұбан Молдағалиев өзінің туған жеріне де туған жер атты өлеңін арнаған екен. Қысқаша үзіндімен танысып өтіңіздер. Туған жер не бір тау, не бір қар орман, не бір тұз болсын қуарған. Дүниеден өзге жаралған туған жер деген ұл арман. Ол үшін кім жоқ қуанған, ол үшін кім жоқ мұңайған. Келесіңіз деп қияннан, құдіреті күшті Құдайдан. Еске алам сені әр күні. Жүрегім жырсыз жүдесе, жұмыр жер өзің арқылы, жұбайға ыстық жүздесе деп туған жеріне деген сағынышын, мұңын білдіреді екен осы туған жер өлеңінде. Жаңа айтып өттік, тайпақ деген ақынның туған өлкесі. Яғни тайпақ деген жер бар өлеңінде ақын былайша жырлайды. Тайпақ деген жер бар, түстік жол ғана Оралдан. Тайпақ деген көл бар, тайпақ көл деген жерде бар. Тайпағым менің тайпағым, көңілдім кездім байтағын. Саған мен дәйім баламын, анамын деп саған айтам. Жаяулап қалса қаламым, жыр мініп сенен қайтамын деп ақындық шабытты туып өскен жерінен алады. Жұбан әуел өзінің кіндік қаны тамған топырағын туған жерді қастерледі. Отан отбасынан басталады деген қағиданы естен шығармады. Жазбаймын уақыт өтсін ойнасын деп, жазамын абайша айтсам ойлансын деп. Ойлансын өзі жайлы, заман жайлы, көргенге қиялымен бойласын деп. Оның оқырманға сұнар өсиет осындай. Туған жерді асқақтата жырлау, қай жай адамға көріне қоймайтын оның керемет сәнділігін нәзік те жігерлене толғау, Жұбанның ақындық шеберлігінің бір саласы, жарқын бір бейне көрінісі. Олай болса сіздерге үйге тапсырма. Бірінші тапсырма әдебиет теориясын еске түсіріп, кестені толтыру. Яғни бірінші кестеде, бірінші бағанда өлеңнен үзінді берілген, екіншіде теориялық талдау, үшіншіде осы өлеңнің мазмұны бойынша өз пікірлеріңіз. Мына жерде мен сіздерге мысал келтіріп қойдым. Ол үшін кім жоқ қуанған, ол үшін кім жоқ мұңайған деген туған жер өлеңінен алынған үзіндіде бұл жерде риторикалық сұрауды көруге болады. Яғни жауапты қажет етпейтін, мына жерде сұраулы сөйлем ретінде берілген. Келесі бұл өлең үзінділерінен, үзіндісінен, туған жер өлеңінің үзіндісінен анафораны көруге болады. Яғни өлең жолының немесе тармақтарының үнемі бір сөзбен басталып қайталануы. Бұл жерде ол үшін кім жоқ қуанған, ол үшін кім жоқ мұңайған деген жердегі ол үшін деген сөздер бірнеше рет қайталанып тұр. Бұл жерде анафора болады. Келесі тайпақ деген жер бар, түстік жол ғана Оралдан. Тайпақ көл деген де жер бар деген, тайпақ деген жер бар өлеңінен алынған үзінді. Бұл жерде жаңа литерация, яғни шығармадағы дауыссыз дыбыстардың қайталануы. Бұл жерде тайпақ, түстік, тайпақ дегендегі ты қатаң дауыссыз дыбыс қайталанып тұр. Яғни аллитерация. Сіздер тағы да осы тайпақ деген жер бар, туған жер деген өлеңдерінен сіздер үзінді алып, тағы да осылай талдау жасап келулеріңіз қажет. Ақын өлеңдерін мәнерлеп оқып талдау, яғни түртіп алу стратегиясы бойынша мына жерге өлеңнің аттары өздеріңіз жазасыздар. Мен туған жер деген өлеңді жазып қойдым. Енді бұл өлеңдегі идея не? Туған жер өлеңіндегі идея, өлеңнің идеясы елге деген сағынышы мен ішкі сезімдері. Енді өлеңде ақын мінезі қалай көрініп тұр? Үлкен жүректі, үлкен махаббат иесі ретінде ақын көрініп тұр. Сол сияқты сіздер де Жұбан Молдағалиевтің бірнеше өлеңдерін алып, осылай түртіп алу стратегиясы бойынша талдап келесіздер. Және сіздерге төменде экранда берілген негізгі әдебиеттер, яғни сайттың адрестері және әдебиеттер тізімі берілген. Сол бойынша сіздер Жұбан Молдағалиевтің өмірі мен шығармашылығы жайлы қосымша мәліметтер алуларыңызға болады. Яғни Жұбан Молдағалиев көрнекті ақын,
өзінің туған жеріне, туған еліне деген сағынышын осы жыр өрнектері арқылы, өзінің өлеңдері арқылы жеткізе білген ақын екен. Яғни ақынның ойынша отан отбасынан басталады. Яғни ақынның туған жерге деген сағынышы, туған жерге деген құрметі аса ерекше болғандығын оның өлең жолдарынан көріп отырмыз.